Ақтөбеде балабақшаның бұрынғы қызметкері бүлдіршіндерге құрт ауруын жұқтырған болуы мүмкін. Ол тәрбиешінің көмекшісі болып жұмыс жасаған науқас әйел осыдан 3 ай бұрын туберкулез менингитінен қайтыс болды. Осы жағдайдан кейін нөмірі 25-ші Ерке балабақшасына медициналық тексеру жүргізілді. Нәтижесінде 4 балада екпе орны ісіп, туберкулез дертін жұқтыру мүмкін деген қорытынды шығарылады. Қазір балалар арнайы ем-дом қабылдап жатыр. Тәрбиешінің көмекшісі 25 баланың күтімімен айналысқан, ыдыс-аяқты жуған, балаларды тамақтандырған. Бұл әйел адам 2006 жылдан бастап осы мекемеде жұмыс жасайды. Бірде бір рет жаңағы денсаулығына байланысты больничнаға шықпаған. 15 мамырға шейін өзінің тобында жұмыс жасаған. Бұл жаңағы әйел адамның допускісі медосмотры 23 42-ке дейін 2014 жылы. Міне қазіргі таңда ол қайтадан жаңағы неден өту керек еді, тексеруден өткізілу керек еді.